Шаппа, шаппа, е, болмайды, болмайды, тоқта. Еңкейме, әрекет жасамай, жігіттер, төреші болмайды деп тұр, төрешіге бағынамыз. Еңкей. 200 доллар барып аласыздар, 200 долларды келіп аласыздар, ағайын, мына. Баруын Досжан шабанды, жоғарғы мәреге Досжан шабанды ұстастады, ағайын. Жоғарғы мәреге Айтулы атбегі, кереметтей сәйгүліктердің егесі Мекенбай мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Досжан шабанды ұстастады. Группасы бар, осы группаның жігіттері осы барша той берген азаматтарға бір ат мінгізіп жатқан үрдісіміз бар, ағайын. Осы атты арнайы бүгінгі күні көкпар беріп жатқан мына Мұсахан көкеміздің баласы Айтулы атбегі, мына Тайсон, Бибол Көк, полковник аттарын шаптырып жүрген Сүндет бауырымызға арнайы тұлпар ат мінгізіп жатыр, ағайын. Доғал шапалақ, мына. Бәрекелді. Тоның құндыз болса да, жағаменен жең керек, әкең патша болса да, ағайынмен ел керек деген, ағайын. Бекбол қажы, келіңіздер, міне. Ермахан, Бекбол қажы. Qo'ldoshlar bilan Qanayev Erjanov, Qanayev do'stlar bilan Urush polvon, mahkam bo'ling. Erjab Qanayev do'stlar bilan keldi yuqoriga 200 dollar. Ostona nomzodlar bilan kelyapti yuqoriga. Qani, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, polvon, mahkam bo'ling, qara halollang. Еңкей, polvon. Екі әрекетіңді жаса. Жоғарғы мәреге қазыналы қария, Түркістан облысының құрметті азаматы Қанаев Ережеп ақсақалдың Қостанай есімді атыменен Жарқын бауырымыздың баптауындағы тұлпар Қошқар палуан көкеміздің баласы Нұр шабанды тастады, ардақты ағайын. Төменгі мәреге қазыналы қария Шәкір қажы ақсақалдың атыменен, аттың аты Жұлдыз. Төменгі мәреге Ағабек шабанды тастады, ағайын. Оразалы палуан ағамыздың баласы, Бердіқұл қажы атаның немересі Ағабек шабандоз, мінекей, төменгі мәреге тастады, ағайын. Өгіз бастаған тоғыз барып аласыз, өгіз бастаған тоғызды келіп аласыз, ағайын. Сәдібек атаның ба Мамыр ақсақал, Берекеден келген Мамыр ақсақал, Бабахан баптауында. Жоғарғы мәреге Берекеден келген Майдолла шабандоз тастады, ағайын, мұны. Жоғарғы мәреге қазыналы қария Алғи Әділхан, Әділхан ақсақалдың атыменен, аттың аты Ерке Жирен, Гарри шабандоз тастады, ағайын, мына. Қазыналы қария Әділхан ақсақалдың Ерке Жирен есімді атыменен жоғарғы мәреге Гарри шабандоз тастады. Мына Асланбектікін бере беріңіздер, мына. Yuqori marramizga Gari polvon omadlarini bersin. Қанат, Қанат Жанат мырзалардың атыменен, аттың аты Қыран Торы, Сейтжан бауырымыздың баласы, Шұбарсу елді мекені, Бекболат шабандоз тастады, ағайын, мінекей. Қарақалпақтан келген Алғи ақсақал. Қарақалпақ елді мекенінен келген қазыналы қария Айтулы атбегі Анарбай ақсақалдың атыменен, аттың аты Атаман, Барон, Саялы, Сарыағаш ауданы, Ашық палуанның інісі Құрбан шабандоз тастады, мінекей. Шардара ауданы, Жаушықұм елді мекені, Тойшы көкеміздің балдары Нұрдәулет, Азамат, Нұржан бауырларымыздың баптауындағы тұлпар, аттың аты Томпақ Торы. Жоғарғы мәреге Ермахан шабандоз тастады, ағайын. Жоғарғы төменгі мәреге қазыналы қария Сапаралы қажы ақсақалдың Ақжал есімді атыменен Жеңістің баптауындағы сәйгүлік Баруын, Сәдібек атаның баласы Мекеш шабандоз тастады, мінекей, ағайын. Pastki marramizga Mekesh polvon omadlarini bersin. Samarali hoji aqsoqolda. Oqjol omadlari bilan pastki marramizga Mekesh polvon tashladi, omadlarini bersin. Yuqori marramizga. Yuqori marramizga Azamat, Nurdavlet, Nurjon og'alarimizni To'mpoq to'rin omadlari bilan Ermaxon polvon omadlarini bersin. Ermaxon polvon. Сақалдың 10 миллион есімді атыменен Жарқынның баптауындағы сәйгүлік Қошқар палуан көкеміздің баласы Нұрыш шабандоз тастады, ағайын, мұны, тамаша. Urush polvon yuqori marramizga Rajab Qanayevni 10 million nom mashg'ulotlari bilan yuqori marramizga 100 ming tangaga tashladi, omadlarini bersin pastki marramizga. Xudoboy aqsaqal, aytib o'zing, snayper. Xudoboy aqsoqolni snayper omadlari bilan pastki marramizga Aziz polvon tashladi. Xudoboy aqsoqolni snayper omadlari bilan Aziz polvon. Елді мекені, кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Тойшы ақсақалдың атыменен, аттың аты Бақтұры, Нұрдәулет азамат, Нұржан бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік. Жоғарғы мәреге 100 мың теңге салымға Еркінбай көкеміздің баласы Рауан Жәрменов шабандоз тастады, ардақты ағайын, мына. Бәрекелді. Өгіз бастаған. Е, көкпар алса бер, көкпарды бер алдыр болды. Көкпар алса да. Міне, төменгі мәреге байлар жандар Алтынбек ағамыздың, Алтынбек қажы ағамыздың Баққара есімді атыменен. Аттың аты Арман Қара екен, міне. Арман Қара Нұрсұлтанның баптауындағы сәйгүлік, Барон Экранбай атаның немересі Мейрамбек палуанның баласы Мадияр шабандоз тастады, ағайын, мына. Төменгі мәреге Саялы Сарыағаш ауданынан келген Елемесі Марат мырзаның Көкжал есімді атыменен Асан атаның баласы, Орта Азияға белгілі атақты Есім шабандоз тастады, ағайын. Есім, екі қолды көтер, көз жұматын барады. Екі қолды көтер, көзді жұм, көзді жұм. Ей, бөлек есімсің да, бөлек есімсің да. Бәрекелді, бәрекелді. Бере бер мына. Атаның баласы Есім шабандоз тастады, ардақты ағайын, мына доғыл шапалақ. Есім Болван амандарını bersin, baskı marramızga avtomobilga Азамат Тұрар мырзаның Ахиллес есімді аты. Turar mırzaning Ахиллес omonlari bilan tashladi, omonlarini bersin. Turar. Мәреге белгілі кәсіпкер, іскер азамат Айтұлы Атбегі Бекзат мырзаның Губернатор есімді атыменен баласы Меке шабандоз тастады, ағайын. Өг тай бастаған тоғыз, ағайын. Жүр. Төребек, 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 Төребек. Төребек шабандозға тиді, міне, ағайын. Бердіқұл қажы атаның немересі Оразалы палуан ағамыздың баласы. Қаш, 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 қаш. Жаяулар абайла, жаяулар абайла, жаяулар абайла. Hajimamizning xurmosi bilan keldi yuqoriga to'y. Qani, G'alimjon, mahkam, mahkam, mahkam. G'alimjon polvon, mahkam bo'lay. Еңкей. Ей, тоқта, тоқта, аттырсын, аттырсын, шаппа, шаппа, шаппа. Тұрды ма? Шабандоз тұрды ма? Тұрды. Еңкей. Еңкей. Неге түскен, бере беріңіздер мына. Атпет салым беріп жібердік. Жоқ. Еңкей, өгіз өлді. Барып аласыздар. Бір түйе, бір тай, бір өгіз, екі кілем, екі қой, 50 000 теңге. Келіп аласыздар. Бір түйе, екі тай, бір өгіз, екі кілем, екі серкені келіп аласыздар, ағайын, мына. Шайхан қажы көкеміздің атыменен, аттың аты Құрма, Бағлан бауырымыздың баптауындағы сәйгүлік, ағайын. Жарылқасын. Бағлан, Жарылқасын, Ерқанат бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік. Жоғарғы мәреге Ғалымжан Мырзабаев шабандоз тастады, ағайын, мына. Жоғарғы мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі, Қазақстан Республикасының құрметті азаматы Шайхан қажы көкеміздің атыменен Бағлан, Жарылқасын, Ерқанат бауырларымыздың баптауындағы сүйгелі сәйгүлік, аттың аты Құрма, Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан Мырзабаев шабандоз.